Баршаңызға қайырлы күн достар, менің есімім Айзат. Сіздермен осы видеода аман есен қайта жүздескеніме қуаныштымын. Бүгін сіздерге бір керемет лайфхакпен бөліскім келіп тұр. Өзім қолданып жүрген әдістердің бірі, яғни мантыға арналған қамырды дұрыс жолмен мұздатқышта қатырудың жолын көрсеткім келеді. Өзім қолданып жүрген, яғни тиімді әдістердің бірі десем болады. Видео ұнаса, соңына дейін көріңіз, мүмкін бұл видео сіздерге пайдалы болып қалар. Ең алдымен қамырымызды оқтаумен жұқалап жайып аламыз, одан кейін осылай шаршыларға бөліп шығамыз, не алдала кесіп дайындап алдым. Бізге пеше қойып пленка немесе целлофан пакет керек болады, қайсысы ыңғайлы енді соны қолдансаңыздар болады, мен осы целлофан пакетті қолданамын. Видеодағыдай осылай екеуінің де арасын ашып аламыз. Одан кейін жаңағы кесіп қойған шаршы қамырларымызды осыған орналастыратын боламыз. Арасын 1 сантиметрдей ашып қоямыз. Енді екінші пакетекті бетіне жауып, шетінен бастап ішке қарай бүктейміз. Енді дәл осы қамырымызды пакетикке салып, тоңазытқышқа сақтай берсек болады. Қазір мен енді осы қамырды тоңазытқышқа саламын, және де алдын ала қатырылған қамырдан сіздерге мант жасап көрсететін боламын. Міне достар, мынау менде тоңазытқышта жатқан қамырлар, яғни 4 пакетикке салып қойғанмын, 4 лист мант шығады менде. Осылай алдын ала жасап қоямын. Кеппейді, өз формасын сақтап тұрады, қалай салды, солай тұрады. Енді қазір сізге жасап көрсететін болам. Ешқандай да жыртылмайды, кеуіп қалмайды, сол қалпы тұр десе болады. Енді қазір сізге мант жасап көрсетемін осы қамырдың. Міне достар, мен мантыны жасап жатырмын. Қанша күн мұздатқышта тұрса да сапасын жоғалтпайды. Бір 10-15 минут бөлме температурасына шығарып жасай берсеңіздер болады. Кеуіп қалмайды, сынып қалмайды. Сол қалпы сақталып тұрады. Бұл асыққан кезде өте тиімді әдіс. Мен осылай жасап қойып, енді үнемі осылай жасап жүрмін. Алдын ала деп қамырларды салып қоямын. Кісі келген уақытта кейде болады ғой, бізде асығыс жағдайлар болады. Бір жерге баруымыз керек болып тұрады. Срочно сол уақытта міне жасап жүреміз. Бір сағатта уже тамақ дайын болады. Өте тиімді әдіс. Осылай жасап көріңіздер. Осылай бешбармаққа арналған қамырды да қатырып сақтауға болады. Егер достар, видеом сіздерге ұнаса, маған тіркеп лайк басып қойды ұмытпаңыздар. Бұл сіздерге қиын емес, алмаған шабыт береді. Уақыт бөліп қарағандарыңызға, назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі видеода аман есен жүздескенше, сау болыңыздар.